Қосымша 10 мың тонна жанар жағармай алуға өтінім берілді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары дихандармен кездесіп, орақ науқанымен танысты, тың жаңалықтармен бөлісті. Солтүстік Қазақстан облысында көмір тапшылығы бар ма? Бұл сұраққа бейінді басқарма басшысының міндетін атқарушы Владислав Лукин жауап берді. Петропавлдан бір күнде 180 тонна қоқыс шығарылады. Қалдықтарды қайта өңдеу ісін қолға алмаса, қоршаған ортаға айтарлықтай зиян келуі мүмкін. Қызылжар ауданына барған облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов Якорь агросерттестігінің диқандарымен кездесті. Мұнда күзгі жиын-терім жұмыстары тамыз айында бастау алған. Жауын шашынға дейін егіннің 20% жиналыпты. Бүгінгі дейін істің 60% тындырылып қалған. Гектарына орташа өнімділік 25 центнерді құрайды. Серттестіктің бидай кептіргіші бар. Бір мәселе жанар жағармай тапшылығын шешу керек. На сегодняшний день нами сделана заявка, это более 10 тысяч тонн для... Біз 10 мың тонна жанар жағармай алуға өтінім білдірдік. Әрине оның бағасы төмендетілген. Қазіргі басты мақсатымыз өңір аграрийлеріне орақ науқанын сәтті аяқтап, егінді толығымен жинап алуға қолдау көрсетуі. Биыл өңір диқандары дәнді және дәнді бұршақты дақылды 4,5 миллион гектардың 3,5 миллионға жуына еккен болатын. Бүгінде соның 1,9 миллион гектары бастырылды. Облыс бойынша орташа өнімділік 9,5 центнер. Жиналған астықтың 500 мың тоннасы қоймаларға жеткізілді. Мемлекеттік енді поддержка берілді. 58,9 мың тонна берілді. Қазіргі уақытта мынау ауыл шаруашылық министрлігі мынау кептіруге арзан бағасы беруге жанармайды қарастырып отыр. Бұл норма бойынша правила қарастырылып отыр. 20-сы, 25-сы, 42 күні сол правила шықса, содан кейін шаруашылықтарға таратып береміз. Біз о заявка жасадық. Минсельхозға 10 мың тоннаға субсидияларды бәрін беріп отырмыз. Осы жылға 63 миллиард теңге болып шықты. Соның ішінде мынау растениеводство жағына 20 миллиардқа жуық қаражат қарастырылған. Қазір тағы да доп потребностьқа заявка бердік. СК «Вагулинская» серттестігінің қарамағында 7 мың гектардан астам жер бар. 6 мыңдан астамына егілген бидайдың 60% жиналған. Ауа райы тұрақты болып тұрса, қалғанын аз уақыттың ішінде орып аламыз, дейді серттестік басшысы Виктор Редин. Қазір басты мәселе ауа райының қолайсыздығы. Соған қарамастан техниканы тоқтатпай, егінді барынша тез жинап алуға тырысып жатырмыз. Негізі егіннің шығымдылығы жақсы. Айта кетейік, аграрийлер дәнді дақылды келер аптаның аяғына дейін түгел жинап алмақ ниетте. Кейін майлы дақылды оруға кіріспек. Дана Шамзина, МТРК. Жан жеке кәсіпкерлігіне тиесілі теміржол тұйығы. Таңертең мұнда 10 вагон көмір қойылған. Бұл шамамен 700 тонна. Қазіргі таңда қара отынды қала тұрғындары мен аудандардан келген азаматтар сатып алуда. Әзірге ешқандай қиындықтар жоқ. Көмір кезек-кезек берілуде, ешқандай қарбалас пен талас жоқ. Темір жол тұйығына келген азаматтар қара отынды өздеріне керек мөлшерде тиеп алуда. Оларға белгілі бір шектеу қойылмаған. Жалпы қазір бұл жерде тек Шұбаркөл көмірі сатылады. Өнімнің бұл түрі жақсы жанады. Үй ішіндегі жылу да ұзақ сақталады. Пеште қалатын күлі де аз. Кәсіпкерлік мамандарының айтуынша, жуық арада сапасы жоғары қара отынның үлкен партиясы жеткізіледі. Осы Ипіжанның тупигінде осы айда 101 вагон план бойынша келу керек. Бүгінгі күнге шейін 48 вагон түсті. Енді айдың аяғына шейін 101 вагон келеді. Келесі айда 78 вагон. Шұбаркөлдің бір тоннасы 17 мың теңгеден. Әзірге өңірде ауа райы тұрақты. Кезек күн суытқанда ұлғаяды екен. Осыны ескере бағайын көмір сатып алу үшін кейінге қалдырмағаны жөн. Жалпы өңірде көмір сатып алуға болатын 32 теміржол тұйығы бар. Оның 4-і облыс орталығында орналасқан. Для населения необходимо угля 419 тысяч тонн. Жерлестерімізге биылғы қыстан шығу үшін 419 мың тонна көмір керек. Бүгінде оның 163 мың тоннасы алынды. Қазір теміржол тұйықтарында 32 мың тонна қара отын бар. Тағы 10 мыңға тартасы жолда. Көмір күнделікті жеткізілуде. Өнім бағасы түріне байланысты. Тоннасы 10 мың мен 20 мың теңгенің арасында тұрады. Жалпы бүгінгі күні жылту маусымына білім беру, денсаулық сақтау мекемелері мен көпқабатты тұрғын үйлер сақадай сай тұр. Ал қазандықтар қауырт маусымға 98% дайын. Алдырай Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.
Петропавл балық питомнигінде қызу жұмыс. Мұндағы мамандар үш ай бойы күтіп баптаған тұқы балықтарын су қоймаларына жіберуге әзірленіп жатыр. Қолдарына арнайы торыстағандары шабақтарды аулап алып, шелекке салады. Ал Анастасия Молоткова шелектегісін бір-бірден алып, таразыға салады. Яғни салмағын өлшейді. Тіршілік аясына жіберілетін балықтың салмағы 12 граммнан төмен болмауы керек. Завтрашнего дня мы будем приступать к Сергеевскому водохранилищу. Осы шабақтарды ертең Сергеев су қоймасына жібереміз. Барлығы 560 мың бас. Арнайы тоғандағы балықтарды жаз бойы қоректендіріп, күтіп баптадық. Үнемі оттегі көлемін өлшеп отырдық. Тағы 450 мыңын іріктеп алып қойдық. Оны да бүгін Есіл өзеніне жібереміз. Балықтардың питомниктегі бассейнен аулануынан бастап су қоймасына жіберілгенге дейінгі процесті арнайы құрылған комиссия бақылайды. Комиссии созданы территориальное подразделение ведомства. Комиссия балықтың көлемінің салмағының дұрыс болуын қадағалайды. Бұл процесті кемінде үш адам бақылауда ұстайды. Балық питомнигінің мамандары су қоймасынан балық жіберу жұмысын жыл сайын жүргізеді. Мамандар су қоймасына 42 айының соңына дейін 1 миллионнан астам шабақ жібереді. Мемлекеттік тапсырыс аясында көктем мен күзде атқарылатын жұмысқа биыл 70 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінген. Ақжүніс Мақатай, Александр Янсын, МТРК. Қылмыстың өтеуі жаза. Тамыз айында солтүстік қазақстандық полицейлер астаналық әріптестермен бірлесіп, Петропавл қаласына кіреберістегі оңтүстік бақылау пунктінде Toyota Alphard автокөлігін тоқтатқан. Ішінде отырған 52 жастағы жолаушыдан 3 полимерлік түйіншек және бөлшекте бөлшеуге арналған құрал жабдықтар. Дәлірек айтқанда, грамдық таразымен буып түйу материалы тәркіленіпті. Сараптама нәтижесі алынған заттың асары мөлшердегі синтетикалық есірткі екенін көрсеткен. Салмағы 624 грамм. Бұл партия 2000-ға жуық адамды нашақорлыққа тартуға жеткілікті көрінеді. Күдікті есірткі таратумен айналысатын интернет дүкендердің бірінде бөлшекте бөлшеуші болып жұмыс істеген. Пысықай 15 жылға дейін сотталуы мүмкін. Өңірде қаңғыбас жедел алдын алу іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Оның аясында теріскелік тәртіп сақшылары теміржол вокзал ауданын, базарларды, сауда үйлерін, стадиондар мен жылу трассаларын аралап, белгілі бір тұрғылықты жері жоқ адамдарды анықтауда. Үш күн ішінде мамандар 297 тұлғаны қабылдап тарату орнына жеткізіпті. Олардың барлығынан саусақ іздері алынған, фото және видео түсірілген. Сонымен қатар жасалған қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілген және хабар шартсыз кеткендердің тізімінен қаралған. Жүргізілген жұмыстың нәтижесінде 10 адам қабылдап тарату орнына орналастырылды. Жыл басынан бері облыста сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне интернет алаяқтыққа қатысты 442 факт енгізілген. Күдіктілерді анықтау бойынша жедел іздестіру іс-шаралар жүргізілуде. Бұдан бөлек бірқатар тергеу әрекеттері қолға алынған. Тіркелген фактілердің 150-ден астамы жалған банк қызметкерінің қоңырау шалуы, 90-ы Instagram, қалғаны өзге әлеуметтік желі арқылы жасалған. Ол X колеса мен крыша кеңістігінде де қолыққа баратындар көп. Үш жайтты қаскөйлер InDrive мобильді қосымшасы арқылы іске асырған. Осы ретте полиция қызметкерлері профилактикалық шаралар өткізіп жатыр. Тұрғындардың сұрақтарына жауап береді, жадынамалар таратады. Когда вы видите объявление какое-то в сети интернет, как понять, что это работа связана с тем, что вы будете вовлечены в преступную схему как дроп? Первый признак того, что это работа дропа. Рассматриваются соискатели без какого-либо образования и опыта. Второе, работа связана с переводом либо обналичиванием денежных средств. Третье, полная удаленная занятость, нет необходимости явиться в офис для оформления документов. Работа осуществляется неофициально, не указана хотя бы примерная зарплата. Жедел уәкілдер колледж студенттері мен оқушыларды да алаяқтардың әк әрекеттері жайлы хабардар етті. Қолар жәбірленушіден ақшаны алу үшін жастарды пайдалануы мүмкін. Встреча была организована со студентами первого курса. В настоящее время проблема интернет-мошенничества очень актуальна. Интернет-алаяқтық бүгінде үлкен проблемаға айналып отыр. Сондықтан әсіресе бірінші курс студенттеріне арналып өткізілген түсіндіру жұмысы өз нәтижесін береді деген ойдамын.
Статистика көрсеткендей, өңірдегі әр екінші зейнеткерге бейтаныс адамдар хабарласып, алаяқтық белгілері бар ұсыныс білдірген. Полицейлердің айтуынша, жеке басқа қатысты деректерді де ешқашан ешкімге бермеу керек. Алаяқтар қоңырау шалған жағдайда бірден тұтқаны қойып, банктың кол орталығына немесе полицияға хабарласу қажет. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Соңғы жылдары қоқыс мәселесі өңірді өткір тұр. Облыс аумағында жаппай заңсыз үйінділер анықталуда. Ондай аумақтар адамдардың табиғатқа деген салғырттығынан пайда болып жатыр. Тұрғындар қалдықтарды арнайы аумаққа апармай, өзінен ыңғайлы жерлерге төгіп кетеді. Биыл мұндай 450-ге тарта жер белгілі болыпты. Бүгін таңда 93% жойылды. Соңғы мәліметтерге сай бізде Тайынша ауданында 15-ке жуық осындай қоқыс үйінділер анықталды. Қазір осы қоқыс үйінділерін жою жұмыстары атқарылып жатыр. Қалдықтардың жану фактісі болуы мүмкін. Жану фактісі болғаннан кейін олар атмосфералық ауаны ластайды, және де жаңбыр суларды, ағынды сулар мен жер асты біздің жер қойнауын ластайды. Екінші мәселе тіптен өзекті. Адамдар демалыс орнындағы мәдениетті ұмытқандай. Пестрый көлі жағасының сиқы осы, айнала бейберекет шашылған оқыс, бір шашқан қалдықты азат жұмағылсынды табиғат жанашырлары жинамаса, көрініс бұдан да жағымсыз болар ма еді. Что говорить о таких местах, диких пляжах и тому подобное? Бұл мәселені шешудің тек бір жолы бар. Қоғамдық орындарда қоқысты шашып кеткен адамдарға айыппұл салу керек. Мұндай жерлерге бейне камералар орнатылса дұрыс болар еді. Себебі апта сайын бұл жерді жинаймыз. Қайтып келсек, қайта қоқыстар шашылып жатады. Полигонда жатқанда, демалыс орнында шашылғанда қоқыстың денін өндеуге болады. Бірер жыл бұрын бұл бағытта аулаларда арнайы қоқыс жәшіктері болды. Тұрғындардың көбі қалдықтарды сұрыптап салды. Оларды тасымалдап және қайта өндейтін серіктестіктерде өндірушінің кеңейтілген міндеттемелері операторынан қолдау тапты. Сол кездер ахуал біраз жақсарды, бірақ бұл оператор кейін жұмысын тоқтатты. Осылайша контейнерлер де алынып тасталды. Қазір қалдықты қайта өндейтін компаниялар саусақпен санарлық. Солардың бірі Радуга серіктестігі. Использование вторичного сырья. Өндіріске қолданатын шикізаттың бір бөлігі қайталама шикізат. Ол картон мен қағаздар, полиэтилен мен бөтелкелер де қолданылады. Қазір серіктестікте 16 өндірістік учаске болса, соның 4-теуінде қайта өңделген заттар іске жаратылады. Басында біз зауыттан шығарылған кем кетігі бар дүниелерді өңдей бастадық. Бұл арқылы энергия мен ресурсты үнемдейміз. Қазір шикізатты басқа өңірлерден де алдыртамыз. Өткен жылы 82 мың тонна қалдықтың тек 15% сұрыпталған, қалғаны полигонға төгілген. Айта кетейік, қазір күнделікті қаладан 380 тонна қоқыс шығарылады. Алдыр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Айна көз орталығында соңғы 5 жылда көзі сырқатқа шалдыққандардың саны 49%-ға өскен. Соның арасында катаракта, макула және артқы полюстің дегенерациясы дерттері жиі кездеседі. Жуырда қала тұрғыны Күлемай Сандыбаеваға осында көзіне ота жасалды. Нәзік жандының бірнеше жыл бұрын жанары сыр берсе де дәрігерге бертін келе қаралған. 12 сентября 2023. Осы қыркүйекте маған айна көз орталығында көзім ота жасалды. Отаны білікті мамандар жасады. Бұған дейін диагнозымды білмей жүре бердім. Дәрігер маған сізде катаракта, сізді порталға қоямыз деді. Ота жарты айдан кейін жасалды. Қазір жағдайым жақсы. Қала тұрғынына ота міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры арқылы тегін жасалды. Айта кетсек, операция заманауи құрылғылардың көмегімен атқарылады. Биыл орталыққа жиынтық құны 20 миллион теңге болатын 60-қа жуық құрал жабдық алынған. Соның бірі саңылау шамы деп аталады. Мысалы, бұл саңылау шамы көздің бөліктеріне биомикроскопиялық талдау жасауға мүмкіндік береді. Сразу можно сделать снимочек глазного дна, отдать его пациенту как цветной, так и черно-белый. Аппарат Қытайдан 3 миллион теңгеге сатып алынған. Мамандардың айтуынша құрылғы сапалы. Бұл периметр құрылғысы арнайы Америкадан жеткізілген. Осы құрылғымен көздің қапталдан көру деңгейін тексеруге болады. Яғни ішінде тұрған жасыл нүктеге көз алмай қарау қажет. Зерттеу шамамен 15 минут уақыт талады. Бұл құрылғымен 2000-ға жуық адам тексерілді. Жыл басынан бері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы 250 солтүстік қазақстандықтың көру қабілеті қалпына келтірілді. Третья диагностика у нас появилась. Орталықта үшінші диагностика, фокомашина, асқынған катарактаны емдеуге арналған жабдықтар пайда болды. Дегенмен кейбір ауру түрлерін емдеуде басқа дәрігердің тәжірибесі немесе диагностикасы қажет. Біз сақтандыру қоры арқылы барлық операцияны жасаймыз. Осы
орталықта 500-ден астам бала тексеруден өтті. Сондай-ақ 74 адамға аппараттық емдеу жүргізілді. Биыл міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы 3000-ға жуық тұрғынға операция жасалады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24%-ға көп. Айта кеткен жөн, Айнакөз орталығында 30-ға жуық маман жұмыс істейді. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК. Өңірімізде волонтерлік қозғалыс жылдан жылға дамып келеді. Елдің ертеңі саналатын белсенді қыз-жігіттер қазір бірнеше бағытта тер төгуде. Соның бірі жалғызілікті қарттарға, зейнеткерлерге жәрдем. Аз кем сандарды сөйлетейік. Жыл басынан бері өлкемізде 400-ге тарта іс-шара өтіп, 600-ден астам аға буын өкіліне түрлі көмек көрсетіліпті. Сонымен қатар іні қарындастар да ұмыт қалмаған. С 1 по 31 августа. Тамыздың 1 мен 31 аралығында облыс аумағында жыл сайынғы мектепке жол қайырымдылық акциясы ұйымдастырылды. Онда еріктілер демеушілерді тартып, 300-ге жуық баланы кеңсе тауарларымен қамтамасыз етті. Мұндай шара жыл көлемінде өтетінін айта кету керек. Мысалы, биыл біздің облыста 220-ға жуық бастама ұйымдастырылып, 800-ден астам баламен мұқтаж отбасыға көмек көрсетілді. Мұнымен тоқтап қалмай, еріктілер қозғалысын одан әрі дамыту қажет. Осы мақсатпен өңірімізге ұлттық волонтерлер желісі заңды тұлғалар бірлестігінің атқарушы директоры Татьяна Миронюк келіп отыр. Астаналық меймандар сапары барысында әр облыстағы әріптестерімен тілдесіп, саланы алға жылжыту үшін ұсыныс тілекті қағазға түртіп алғысы келеді. На данный момент это шестой регион. Солтүстік Қазақстан облысы біз келіп отырған 6-шы өңір. Мұнда белсенді қыз-жігіттердің барын білеміз. Оларға көмек қолын созу біздің міндет. Осы жылы волонтерлікті дамытудың жаңа жол картасы жасалады. Бұл құжатта саладағы өзекті тұстарды қамтымақпыз. Сондықтан өңірлерді аралап жүрген жайымыз бар. Миманның сөзінше, қазір Қазақстанда 200 мыңнан астам волонтер бар. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК. Облыс орталығында Астана қаласынан келген ұлттық волонтерлік желі ұйымының өкілдері мемлекеттік қызметкерлермен жиын өткізді. Онда волонтерлікті дамытуға ықпал ететін табысты тәжірибелермен жол картасының жобасы туралы айтылды. Бұл бағдарламада 2027 жылға дейін белсенділер қозғалысының мақсаттары мен міндеттері айқындалатын болады. Мамандар елде волонтерлік жыл сайын белсенді дамуда дейді. Әсіресе пандемия кезінде қарқын алды. Мы посетили уже. Біздің мақсатымыз республика бойынша волонтерлікті мемлекеттік қолдау стандартын енгізу, әр облыста іс-шара өткізудеміз. Бұған дейін 5 өңірде болдық. Еріктілердің белсенділіктері әр өңірде әртүрлі. Волонтерлер өздерінің қоршаған ортаға пайдасын тигізер нұсқаларын айтып отырады. Мысалы, біз 100 ағаш еккіміз келеді дейді. Әрине, бұндай акцияны қолдаймыз. Бұған мемлекеттік қызметкерлердің атсалысатын кездері де болады. Белсенділер қоғамды сәлде болсын өзгертуде. Өңірде түрлі іс-шараға белсене қатысып, онымен қоса қарттарға қысы жазы қол ұшын созады. Қаланың экологиясына да көңіл бөлет. Яғни бір сөзбен айтсақ, жүрегі таза, жаны жайсаң адамдар. Қоршаған ортаға пайдасын тигізуге және тұрғындарға көмек көрсетуге мемлекеттік қызметкерлер де тартылуда. Государственные органы уже самостоятельно подключаются. Соңғы жылдары қатарымызға мемлекеттік қызметкерлер қосылып жатыр. Олармен түрлі іс-жоспар ойластырып жатырмыз. Кім көмекке мұқтаж, соларға жәрдем береміз. Тұрғындар біздің кеңсеге өздері қоңырау шалады. Олардың көбі киімге, жиһазға мұқтаж. Айта кетейік, өңірде 30 мыңнан астам ерікті бар. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК.